Сәлем, достар, қалайсыздар? Прикиньте, достар, мен осындай копильник тауып алдым. Достар, қазір осы копильникті біз бірге ашамыз. Достар, қазір біз мына копильникті ашайын деп жатырмыз. Санат осындай копильник тауып алды. Ішінде бірдеме бар сияқты, тиындар бар сияқты ішінде. Сосын бүйтіп тесігінен қарағанда, ішінде қағаз ақша бар сияқты. Қазір көреміз. Так, мына жерден аша ма? Ашылмайды что то. Ашылатын жері болатын сияқты еді. Ортасынан жарасың оны. Ортасынан. Мына жерінен кесу керек енді. Мына жерінен кесіп көрейік. Ух ты! Тұра тұр, тұра тұр. Қатты екен мына, неме десем. Мына кесілді. Ішінде қағаз сияқты, ақшаға ұқсамайды. Мана мен 5 теңге сияқты көрдім, 10 теңге ма? 5 теңге. Ішінде не бар екен? Берші. Тұра тұр, әлі ашу керек, қолың кесіп кетеді. Тұра тұр, мына жерге ұстама, қолың кесіп кетеді. Қазір мынаны дұрыстап ашайық. Кесілмей. Опасно мына, қолың кесіп. Мә, мә, ішінде сағат бар ғой ішінде. Сағат? Иә. Сағат жоқ ішінде, дәм болсын заттар салып тастаған ішіне. Қазір, тұра тұр, Санат. А, 100 теңге бар ішінде. О, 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 о. 100 теңге. Ух ты! Санат, ішінде деген мынандай не бар ішінде? Ой. Карта салып қойған. Карта неге? Болды, ішінде мусор салып қойған. Мынандай мусор екен ішінде, достар. Мынандай карта, ішіне карта салып қойған. Ішінен тек 50 теңге шықты. Тас, дәм болсын мусор. Қайсы, әкелші. Ішінен тек қана 50 теңге шықты. 50 теңгеге не түседі? Бір чупа чупс түседі. Не, 50 теңге түсті.